Үйіңізге яқшылық эфирде қарашы шеркеш өкімет телерадио компаниядың ноғай бөлігі береміз соң хабарлар. Қарашы шеркеш республикадың басшысы Рашид Темрезов ел тамамларын соғу бойынша ейін озғарды. ФНК-дың өр советінің басшысы, Ноғай үкімет театрының етекшісі, белгілі ямағат политикалық әрекетші, язушы Сепердің ұлы Валерий Казаков 75 ясына толады. Язушылар союзының ұлы ейіні болды. Халимат Байрам мұкафатлы кітапханада 80-ге юқ язушылар ұйылдылар. Қантар айының 7-сінде Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезовпен Федералық қауіпсіздік службасының Қарашай Шеркеш Республикасы бойынша управлениесінің яңы тамадасының елғысы озды. Ендіден алып, бұ орынды Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің бұйрығымен келісті полковник Павел Потасов тұтаяқ. Мұнан алдын Павел Потасов Россиядың қауіпсіздік органлар системасының түрлі ішші орынларында құлық етіп, икон сұлып иған. Онымен таныстыруды әуелгі басшы Юрий Плодовский озғарды. Өзінің сөзінде Рашид Темрезов Юрий Плодовскийға етімісілі әрекеті үшін мүсіреуді білдірді. Яңы салынған басшыға біз ар-яқлы демеуімізді етейік біз, оға іс орында тек жоғары етімісілерді сағынамыз деп қосты Рашид Темрезов. Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Рашид Темрезов ел тамамларын соғу бойынша ейін озғарды. Толық хабар алдыдағы беруде. Бас сөзін республикадың басшысы правительство құлықшыларына разылық білдіруден баслады. Айтпаға яңы еллық байрамлар емтін шайулар савыр кепте бәле қазасыз озды. Республикадың социал-экономикалық өрленуіне қаратылған сорауларды көтеректен алдын, басшы республикада туристлік шақ өсіп баратағанын беркітті. Сол себепле республикадың яшаушыларына емкелген қонақларға қауіпсізлық әлді түзу үшін құлықлар толы кепте бардырылмаға тиісті. Бұл елға есапларды белгілектен алдын Рашид Темрезов, Россия Федерациясының президенті Владимир Путинмен елғыста белгіленген бұйымлар ақында сөз көтерді. Біріншілей, қыралымыздың президенті республикадың экономикасының әлімен қызықсынды. Бізге десе ол промышленность, ауыл хозяйства, туризм. 2022 ел санкциялы әллерге қарамай икон ұйымларсыз озды. Бозатқа біз кризиске қарсы федералық ерлі программаларға таянып етіскеміз. Елғыста мен республикада таралтылына таған инвестиционлық проектлер ақында да білдірдім. Инвест проектлерді таралту, промышленность құру, гидроэнергетика тармақларында 10 000 іс орынлар ашпаға амал береді. Дальнейшего развития реального... Экономикада яны артығырақ өрлендіру бойынша 2023 ел бізім республикада промышленности өстіру елі деп белгіленген. Бұй өнелісті сілеу бойынша бірінші адымлар етілінген. Ауыл хозяйства – экономикадың бастармағы. Санкциялерді қыралымыз түрлі азық тамақзатларын өзі шығарып баслаяқ. Бізім регионда ол баушылық, әм малшылық. Бұл тармақларда икон 2 инвестиция проектлер таралтылмадылар. В ходе встречи Владимир Владимирович обратил внимание, это продолжение реализации приоритетных национальных президентпен елғыста ол тұспарлы міллет проектлерді федералық программаларды құлануға икон есетті. Также дальнейшее строительство и ремонт социальных учреждений в сельской местности. Прошу вот коллеги правительства и вице-премьеров и министров, ответственных за определенные национальные проекты, четко выстроить планы работы на год, уточнить потенциальные риски, узкие места, которые нам нужно проработать совместно с федеральным центром. 2023 елға белгіленген яңғай саплардың ішінде газификациялау, елларды құру, суман байланыслы сорауларды шешу, яшарлық юртлардың сапатлағын игілендіру. Владимир Путин Рашид Темрезовқа яшаушыларды социалық демеулеумен қолласпаға бұйрық берді. Юртымыздың басшысы яшаушылармен елғыста олардың тілеклерін қабыл етіп, ес етпеге керегі ақында айтты. В этом году у нас снова амбициозные планы. Мы планируем вести... Бұй ел бізім көп ниетлеріміз бар. 202 объектлер құрылынаяқ ем реконструкция етілінейік. Олар ден қарулық, білмелендіру, маданият құрылысылары. И объекты здравоохранения, образования,
культуры. Есть поручение главы. Мы должны усилить работу с гражданами, обратную связь наладить более четко. Это будут выезды непосредственно на населенные пункты, в города. Там будет проходить прием граждан. Также не отменяются в соцсети. Ейінда оқытушы кеспісін яңы дережеге көтермее керегі ақында айтылынды. Айтпаға 2023 ел Россия Федерациядың президентінің бұйрығыман оқытушыдың әм ел астырушыдың елі деп беркітілінген. Сонда әлде оқытушы кеспідің сыйын әм манесін көтеруге икон есетілініп, қарарлар алыная. Ейінда правительство ағзалардың құлықшылары бажарылған құлықлар ақында докладлар еттілер, яңы есаплар белгіледілер. Скажу вам, уважаемые коллеги, мы живем в непростое время. Сейчас российские военнослужащие выполняют задачи по... Бізбек яуаплы заманда яшаймыз. Әлігі заманда Россия әскершілері, олардың арасында біздің бауырдасларымыз, Украинада неонацистлермен күреседілер. Біз ол затақында бірде мұтпаймыз. Ем оларды түрлі затларман әжетсізлеуге есетеміз. Должен поддерживать их семьи, в том числе за счет реализации различных мер социальной поддержки. Салынған сорауларды шешу бойынша бізге яшаушыларымыздың яшау әлін игілендірмеге, үкіметімізді күшілі әм қауысыз етпеге керек, деді өз сөзінде республикадың басшысы Рашид Демрезов. Рабет Кокова, Альбина Ламкова, Ислам Урумов. Соңғы хабарлар. Суық хабар. Дүниядан біздің қалемдасымыз Ноғай Даусы газетадың ветераны, Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы журналисті Қараяз Кумук автайды. Оның яшау елі ысы ақында біздің корреспондент Фарида Сидахметова ескереді. Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы журналисті, республикадың маданиятының сыйлы қолықшысы Қараяз Кумуковтың аты Ноғай Даусы газетімен айырылғысыз. Кеспісі бойынша агроном болғанан себеп, ол газетте ауыл хозяйства ем промышленность бөлігін 40 елға юқ башылаған. Бірек ел арта тек тыншайуға кеткен еді. Ісінде де бентелі, яшауда бек таң, тербиялы адем Қараяз Кумуков өмір бойы өзінің сайлаған кеспісіне алал болып, бақтысына разы болған не десе ол көп елардан бербетін сүйген ісіне яшауын бағыслаған. Ең бағалы, еңді есте көпкіз, сауы яшау өміріне сақылан атамыз. Айтқанда, атамда, анамда ауылда, туғанлар ауылда өскөнілер, егіншілік пен көрлеені рақым, біздің республикада, ауылдың областеді, бірінші трактористлердің бірісі болып, 30-шы жылларда құлық етіп басылады. Анам да сол замандағыларды білесіз, неде дамылда құлық еткен, отауға шыққанлар, түрлі құлықларда жүргендер, сол заманда бар затта қолмен әкелген. Сол үшін ауылдағыларын саулайды, құлыққа барғанлар, сөйтіп мен анамды тәрбиелеген. Но өкінішке анамыз яшылай яшауда кетті. Мен о заман 12 ясымды, ол ұзақтағы 60-шы елларды. 60-шы елларды сол ел қардашымдарын әлгетті. Ол қатып етейм. Мен әлшеріне Кубада служит етті. Самынаны Карибский кризистің заманында сонда болған. Қараяз Сүйінайычпен құлық еткен әдемлер бір дауыстан оның бірде екірініп, дауысын көтеріп сөйлегенін еш естпейміз дейділер. Бастып Ленин елі соң Ноғай Даусы газетінде құлық еткен елларында Қараяз болман, барман, етпен ер болмас. Язда қойшылар, туаршылар тауға малды отатпа кеткенлерінде. Күзде секер шуылдырды иғанларында, Ноғай ауылардың даңыларында Қараяз Кумуков болған. Соның үшінде бұлар оның әрбір мерекесінде біздің халықтың алал ұлы Арсанбек Катаганов болғаны. Газетте көп елдері құлық етіп келген корректор Зоя Куратукова Қараязға юл еткен, ем оның дүниядан тайғанына еш инанмайды. Қараяз Сүйінайычпен мен құлық етіп басылғанмын 30 жыл артта. Құлыққа келгенімде көргенмен Қараяздың әдемілігін, әдемшілігін, тербиялаған әйелде өскен белгілі болып тұрады. Бір заманда да бір яман сөз айтпаған, қаты сөз сөйлеп, біреуге де яуап бермеген.
құлықтың үстінен барсаң қараясқа, қараяс мына затты сөзді аңламаймын, бұл сөзді аңлаташ маған не зат мәнеді береді десең, асықпай бір ару несіне еріне еткеріп тұрып айтатан еді. Мен қараястың үстінен айтсағым, мен де болсын қараясты білген адамдар саулайды. Көтірісті бір тілден айтадылар, қараяс яшауында бір адамға бір кішке ерті сөзбенде қатерін қалдырмаған адам болған. Ол кемсақ сөзді болған, адамшілігі үйкен болған, тербиялаған балалары, баласы сонадай қызын өстірген, асыраған балалары да, енлері де қараястың төңірегінде айланып, қараяс олардың төңірегінде айланып, сон етіп яшағандар үйімлі болып. Бірінші кере Алтынай Атуова газетке 1991 жылда практикаға келген. Сол заманын алып ол Қарайыс Кумуковты таныған. Журналист әрбір тармақты игі білмей керек. Бізім халық өмірі бойы ер мен малман айқасқан себеплі, біз ол затларды әр яқтанда көрсетпе керек біздіп үйреткен оны Қарайыс. Қарайыс сүйініш дүниядан тайған деген суық хабар келгенде, біз көтірімізде міне бір тақиқаға есімізді ойғандай болдық. Неге десе, ол бізбен, міне Тыншайова кеткен болса да бізбен дегені редакцияның құлықшыларымын, Ноғай Даусы редакциямын, байланысын ешбір тұтпайтан еді. Бір күнді кетпейтан еді, отел соғып, сорап бізбен. Міне үйде Тыншайуда отырса да мақалаларын язып бізге еберетан еді. Міне яңғы елдің алдында міне сөйледі қараяс бізге тел соғияқ, бізде онаға тел соғияқ, біз оны яңғы елман құтляқ біз деп сөйтіп ойланып тұрғанының арасында әне сондай суық хабар келді. Қараяс Суинович жоқ дүнияда деген хабар келді. Біз көтірімізді бек қайғырдық. Неге десе, о біздің яс иконымыз болып қалған еді біздің арамызда. Орысша айтқанда ветеран газеті. Міне на елда, міне сөйлеу келген яңғы елда оғы мерекесі болағы еді, 75 ясына толағы еді. Міне Қарайыс Суиновичтің мерекесін белгілеп, ондан соң газетаның мерекесі болағы еді, міне язда 85 ел газетке толағы. Ондан соң оны да бірге белгілеріміз деп сөйтіп ойланып тұрған еді. Газеттің бірінші журналистлері аз-азлап дүниядан таядылар. Олардың яшаулары халықтың алдында өткен. Қарайыс Кумуковтың ярық келбеті, оның таңыс есі, ашық юзі дайымды біздің есімізде қалайық. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Озған ел Ноғай ел федералық маданият автономиясына бек етімісілі болды. Оның ақында біз федералық мүллет маданият автономиядың өр советінің басшысы Валерий Казаковты хабарлама шақырдық. Біз федеральный царь культурный автономия көп жерлерде, мына Москвада неде болатын жиындарда, конференцияларда, айдан білейін мына алимдер мен расуларда, онысын общественный политический деятельдер мен расуларда көп жерлерде қатынасамыз, көп жерлерде мен өзім барған жерлерді баратан, басқа жерлерде қызларды ясал дей береміз. Соны себепті сөйле мұрат етеміз, Саулай Россияда регионларында сонда сана культурный автономиялар түзіледі деп. Вот бірінші кере со мына біз 15-ші жылдары есірі ватсаткамыз. 15-ші жылдан 2015-ші жылда. Сонда бірінші кере федеральный агентство по делам национальности бізді как коммерческая социально ориентированная коммерческая организация деп соғып көрі. Субсидия берілді. Сонда біз мына не дейтіміз? Бірінші кере мына столетие Карачаева Черкесия 100 жылдық мерекесіне деп сабантой қозғардық. 15 жылдық Ногайский районға деп конный переход еттік неден. Міне біздің Карачаево Черкесия, Краснодарский край, Ставропольский край, Отрадныйға Белмечетке мында келіп, ару өттіріп өзіміздің Ноғайдың киімдерін неден тіктіріп, аттысыларға бір кепті киініп, осы мына Ноғайдың егіт яслары шықтылар машалы болсын. 15 жыл болғанысы сонда еттірдік, онда салып поддержкасы мен. Мен озғардық мені яңыларда 26-шы неде, ноябрьде, Тәлекті мектепте бірінші фестиваль еттік. Не, онда кезбетіп еттіп біз.
кезбедитаным, мене савантой, та кезбеткемз. Бил мене савантой, Карачаева Черкесия дозума, кели гилда Дагестан доволя. Он кели гилда Чечня да свитуп, у нас со тратаньерлерде, согласованно, со нелермен бірге, байланыста, со мене каралларымыздың дэсімен бірге байланыста, со мен боля. А фестиваль озды, бірінші фестивалымыз балларға, балларға өнетілген болып, фестиваль озды. Бегару болды, Алла разы болсын, глава района, Яныцком глава района, замлары саулай, десін. Ну, оркестрдің адамлары, айдамын, театрдың адамлары, айдан айдамын, десін, десін, руководитель бастан, десін, саулайды, в общем, ару күшілу. Бегару поддержки берділер балларға. Ондан соңда мені, Яңлардан мені, 2 декабрды, Асан Наймановты, значит, мені несімен өттік не. Қолымыздан кейін фейлгадан бізде, өзіміздің нелер грамоталар шығардық. Ондан соң подарықтар өттік. Деген, словарлар бердік. Мұғайдың байрақларын бердік. Ошым, мені сонда озғарды, мені сөйтіп, қысқасынан айтсан. Сөйлеп алса, рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. Вятские меха. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Не пропустите, в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. 26 января Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает на комедийный спектакль «Женитьба Бальзаминова» по пьесе Александра Островского. Спектакль создан к 100-летию образования Карачаево-Черкесской республики и 95-летию театра. Режиссерско-постановочная группа из Москвы. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти. И поэтому размеры ставок и льготы зависят от места нахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33,
обратиться по телефону 280056 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Қантар айының 11-інде ФНК-дың өр советінің басшысы, Ноғай үкімет драма театрының етекшісі, белгілі ямағат политикалық әрекетші, язушы Сепердің ұлы Валерий Казаков 75 ясына толды. Казаков Горький атлы Адабиат институтын бітірген. Ол СССР-дің М-Россия Федерациясының Язушылар Союзының ағзасы болады. «Звезда Бабай» деген кітабы үшін Валерий Сеперович Горький атлы Адабиат премиясына тиісленген. Казаков Ноғай орыс тілінде жазылған асарлардың авторы болады. «Филипп», «Үйімнің босағасында», «Алтын құсақ», «Тоғыз қаптал» деген шығармалар халық арасында белгілі. Валерий Казаков сулыплы ұйғынлаушы. Бірнеше еллар ол өкімет службасында әрекетлеген. Қарашай Шеркеш республикадың баспа министрі болған. Ноғай өкімет драма театрының негізін салушылардың санында. Жүрегі таза. Өзі халқы үшін, өзі семиясы үшін, өзі яшаған юрты үшін көп затлар ойланған адам. Ойланған затларды ет алғандары бардыр, мен біліп, ет алмағандар да бар. Сондан себеп, Алла Валераға саулық берсе, айтқандарында етпе амал тапса, етік деп ойланамын. Валерадың бір аруяғы, білген яғы өзі халқы үшін бек қайғыла деп. Халқындан әрі бір қабар, білгендерінден әрі бір қабар білмесе де, әрі бір қабар туйса, оға сүйінеті аны деп. Бір қиналған біреу болса, оны да туйса, оға да қайғыратан адам. Жүрегі сондай таза адам. Қайтып айтайын, оны 75 жыл болған деп бір не болып көрен, оны бір адам яшауы сондай сәрлік жаны беріп сөнгендей, оны 75 жылды ойлан алмайсың. Жүрек қартаймайды, кеуде қартаған үшінде. Не дейін, өші еттік құлығымыз барды. Халықта мүлдетті не де біле бар еткен құлығымызды. Ну, алдыда ойланатан көп жазылық затлар бар. Сөзатларды жазуға керек, құтылмаға керек. Язушыдан соң, даны қалаттан соң жазған заттар қалады. Мына да сөйле, ямағатшылық құлықтан еді көп ерсен, заман бек кетеді, жазылған етеді. Мені соны сөйбілі, мен де мұрадым, қолымнан келіп, мен артына келетін ясаламлары, мына ямағатшылық құлықларды да сұрты ясаламларға беріп, соларды көріп, бір 3-4 кітапты шығарма, сонда бір мұрадым бар. Валерий Казаковтың мерекесіне бағысланған телеберуді бізім келейік көрсетулеріміздің бірінде қарамаға боласыз. Язушылар Союзының ұлы ейіні болды. Халимат Байрамукова атлы кітапханада 80-ге юқ язушылар ейілділар. Толы хабар Фарида Сидахметованың репортажында. Үш елан бербетін Республикадың Язушылар Союзының башысы Лила Бекизова дүниядан тайғанан соң язушылар мұнадай санда ел маңлар. Соның үшін олар бір-бірсін көргенлеріні сүйініп, йоғары көңілмен сосы құрылтайға келгендер. Не әсіру, республикада язушылардың яшауларына икон ес берілмейді. Қоңсы үртларда түрлі амаламалар ұзғарыладыр. Шайырлар, язушылар көплігін сыйға тиісті боладылар. Өкімет яғынан демеу көрөділер. Біз болсақ, әр кімімізді өз сұрпамызда қайнап, өмір сүреміз. Соның үшін бүгін бізім яшауды бекманелі болар дейін сеніммен бұ иынға келдік. Не зат ойланайым, мұны көп заман Лейлау Бекеліна Бекезуі өлгінін бері көп заман кетті. Бізде организация сілемей тұрды. Біз жиылмай, мұны сөйле яңы жиылатырмыз. Бір амалламаралар бар еді, жиылып болмайтан. Мұнда маразлар да болды, эпидемия да болды.
Ондан басқа язушылар ара ерес сүрісілер бар еді. Қайтып, яшақ біз онасын деп. Сол созатларды мұны ойлана-ойлана, жиыла-жиыла белгілі язушылар бір ойға келдік. Ендігі бізде организациямыздың несі, етекшілері на не ротация мен сайланяк деп. Ол екі ел мені сөйлі сайлаймыз Қарашай Қарасай язушылардан, онан соң басқа алфавиту, басқа мүлетлерінде адемлері сайланяк. Енді республиканың мәдениет министрі Зураб Агирбов, халқ үйінің депутаты Наурус Темрезов қатынасылар. Иылған язушыларға қошлау сөзімен Ресей Федерациядың Язушылар Союзының басшысы Николай Иванов тел соғып шықты. Дорогие друзья, рад приветствовать вас в ваше собрание, в наше общее собрание. Я думаю, что на сегодняшний день у нас останется своеобразной страницей в летописи писателя Ковчега Черкесии. Мы вчера на заседании секретариата Совета писателей России сообщили о том, что сегодня у нас съезд у вас Ковчега Черкесии. Секретариат пожелал плодотворной, доброй работы. Көплеген мәселелер ашықландылар. Республиканың Язушылар Союзының ағзалары өз ойларымын бөлістілер. Сұрауларды көптен шешпе керек ақында айттылар. Язушылар бір дауыстан яңы председателді сайладылар. Ол айтылған язушы Мүлетлер ара қатынасылар министрінің орынбасары Ислам Хубиев. Утайында Мескуде Ресей Федерациядың язушыларының құрылтайы болайық. Бізім республикадың елшілер болып, Ислам Хубиев, Емноға язушы, Қарашай Шеркеш республикадың атақлы язушысы Иса Капаев сайландылар. Фариде Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Қарағы сайының соңғы күнлерінде бізім қаралымызда құтқарушыдың күні белгіленген еді. Құтқарушыдың еңіл болмаған ысақында бізім алдыдағы сюжетімізде. Құтқарушының құлығы дүниеде ең қауіфлі иммунелік кеспілердің бірі сылып саналады. Болса да өз яшауларын әдемге ярдам етумен байланыстырмаға сүйгенердің саны кемімейді. Айтпаға Диги Хабыл, Емноғай районлар ара, отшығуға қарсы түзілген бүліктің тамадасы Рахим Түркменов бұй ел ақында бағалай мұрат еткен. Кішкелей школ заманнан өзім бек мұрат еткемен Санкт-Петербурге оқуға түсіп, заққа барып, именно МЧС-ке түсік болып мұрат еткенім кішкелей. Ұзаттан себеп еткенменді школда ой сағаман басымға. Қайдан адамларға памат етесін, от сөндіресін, қайдан білейім. Адамларды үйлері янса, орға памат етесін. Сонадан себеп, ма сол профессия бек ярады да, сонадан себеп мен атама тілеп, қоймай оқуға Санкт-Петербургке түсіп, 5 ел сонда оқып, сонан высшее образование алып, по специальности направлять еттілер мені өзім республикамға. И келіп, мұнда по направлению құлғыты басладым. Яуаплы қалдыға ұмтылы, сиян ауырлық дегенде қасиетлер бұ тармақта ессіз қалмайдылар. А Рахимде олар артығымын бар еділер. 10 елден артық заманың ішінде Рахим Түркменов көплеген іс орнарда құлық өткен. Болған түрлі ауыралерге қарамай, ол сайлаған кеспесі ақында өкінген күні болға жоқ. Многоэтажка квартиры, я на тан заманда да, мен наряд хазаступат этот, икон пожарларга выезжает этот кемен. Профессиональный спасатель мен выезжает этот, біз от сөндіргіміз, онды моментлерде болған. Ну, мында, как бы, неміз біраз кішкейте, соман онды икон прям нелер болға йоқ, қиынлықлар. Ну, болған икон техникалар янған, қайдан білейм, икон үйлернер янған. Ардайымда, біз во-первых, телефоном режиме тұрып, в любое время бізге звонып пе ұлықлар. Оперативный дежурный звонып пе ұлық. Черкесіктен диспетчер звонып пе етіп. Біз всегда телефоном режиме постоянно телефонда тұрмарек біз. Отучат етпей, выезжат етпей, заққа, зақи олға. В любое время бұрат янма ұлық. Қайдан білейм. Город құшақытпа ұлық, тревога ұлма ұлық. Біз созатқа всегда азыр болып тұрма керек біз. Почему? Потому что біз білгеміз қайда бір жаратанымызды, и бүгін деп қарасаң, мен құлығымды сүйіп метіп барғаманта, өкінгі өкпін баратан профессиям болсам үшін настрой всегда байы ой менде.
күнделік ісілер әдем яшауын сақлауға қаратылған, өз ісілерін намысымын толтырған құтқарушыларға біз тынышлы, балек қазасыз күндерді ерайымыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру, мен сізбен амандасамын, яқшылықпан қалыңыз. Бұн қантар айының 16-сында Черкес қаласында кеші 3 градус суық, күндіз 4-ке дейін елінеқ. Ноғай районда кеші 5 градус суық, күндіз 5-ке дейін көтерілінейік.